Осы тақырыпты мұнайгаз сарапшысы Абзал Нарымбетовпен әрі қарай өрбітсек. Абзал мырза, қайырлы күн. Атом электр станциясы басқа энергия көздерімен салыстырғанда несімен тиімді? Бұл өңірдің жалпы еліміздің дамуына қалай әсер етеді? Саламатсыз ба? Біріншіден, енді Қазақстан 43% уранмен қамтамасыз етеді дүние жүзін. Дүниеде 440 атом реакторы болса, соның қарап отырсаңыздар, жасына жоғын Қазақстан қамтамасыз ете отырып, Қазақстанда бірде бір реактордың болмауы әрине үлкен сұрақ тудырады. Екіншіден, бір атом реакторын салған кезде оның алатын жер жердегі көлемі желден шығатын генерациядан 300 есе аз жер керек болады. Әрине бізде ең көп сұрақ тұратын бір туындыратын бір сұрақтардың бірі атом электр станциясы келсе жаңағы қауіп ретінде Балқаш көлі жоқ болып кетеді дейді. Сонда 440 атом электр станциясы дүние жүзінде 30-ға жуық елде бола тұра олардың көлдері жоқ болмайды екен де Қазақстанда жоқ болады екен. Сол сұрақта не үрей бар, сол үрей сұрақтарды дұрыс халыққа негізі жеткізу керек деп ойлаймын. Неге жеткізу керек? Себебі бізде дефицит энергиясы бар, 10%-ға жуық, ол өсе береді. Себебі біздің 75%-ға тозығы жеткен көмірмен жағатын жылу орталықтар бар. Олардың тозығы жеткен, олардың жаңасын салатын болсаңыз, ол ауаға кері әсерін береді. Қазақстан 2060-та өзін жоспарлаған көмір қышқыл газды азайту жолында. Ал көмір қышқыл азайтудың ең үлкен жолы ол көмірмен жағатын жылу орталықтарын басқа баламалы энергияға немесе атом электрисін ауыстыру. Бірақ баламалы энергияның өзінің де нелері бар, тасбос қауылдар бар. Қазақстанның өзінің инфраструктурасы баламалы, жетек базарына өрәйіп деп қой, ол энергия көзіне арналмаған. Ол энергия көзіне арналған, ол көбінесе Европа. Ол үшін инфраструктураны өзгерту керек. Мен айтып отқан жоқпын, олар салмау керек. Бірақ менің ойымша бұл жерде диверсификация жасау керек. Диверсификация деген сөз белгілі бір мөлшерде атом электр станциясын электр тоғын алу керек, белгілі мөлшерде баламалдан алу керек, белгілі мөлшерден газдан алу керек. Сонда Қазақстан бір ғана электр жөніндегі тоғына тәуелді болып қалмау керек, диверсификациямен айналысу керек. Оның бір жолы да атом электр станциясын салу. Себебі бізде дүниеде уранның ең үлкен қоры бізде, ең үлкен өнімі де бізде, жеріміз ол үшін жеткілікті және бізде электр тоғының дефициті бар. Біздің көрші елдерге қарайтын болсақ, мысалы Ресейдің өзі 18% атом электрін несен тоғын алады. Ең үлкен көрсеткіш Францияда алады. 70%-ға дейін өзінің электр тоғын атом электр станциясымен қамтамасыз етіп отыр 1970 жылдан бері. 100 жылдан аса уақытта. Бұл елдер ешқайсысы одан қауіп қатер көріп жатқан жоқ. Керісінше ол сол электр атом электр станциясы көзінің энергиясын қолдану арқылы өзінің электр тоғын қамтамасыз етіп отыр. Сондықтан бұл менің өз ойым, Қазақстан сарапшы ретінде мүмкіншілік оны қолдану керек. 440 дүние жүзінде реактор бар, біз бір реакторды саламауымыз бұл енді үлкен сұрақ әрине. Ешқандай да одан менің ойымша қорқатын ештеңе жоқ. Дүние жүзінде бұл салада көптеген ғылыми жұмыстар жүргізілген, қауіпсіздік жағынан да және электр тоғы беру энергия жағынан да. Иә, соңғы сұрақ болсын. Бұл енді ядролық технология саласында да бірқатар инновациялар мен жетістіктерге жетуге себеп бола ма? Әрине, біз уранды жаңа айтқанда 43%-ын өнімді қамтамасыз етсек те дүние жүзінің жартысын. Бірақ оның байыту жағынан ешқандай технологиямыз жоқ. Ал егер біз атом электр станциясын салатын болсақ, біз өзіміздің шикізат ретінде сатпай, ол уран өнімін байыту арқылы ол жердің құндылығын өсіреміз. Біз дүние жүзін байытылған уранмен қамтамасыз етуге бір мүмкіншілік туады. Себебі біздің шикізатты алып, оны байытып, мысалы Росатом тағы да және деген басқа да үлкен Қытайдың компаниясы, оңтүстік корея компаниялары байытып, оны өздері қолданып және өздері сатып жатыр. Ортадағы құндылықты біз ала алмай жатырмыз. Мұнай секілді, мұнайдан мысалы мұнай шикізат ретінде сатқанша, одан өнім алып сатқан одан әлдеқайда пайдалы. Сондықтан бұл технология жағынан да кадрлық кәсіби мамандарды даярлау жағынан да Қазақстанда менің ойымша бұл үлкен қадам басады деп ойлаймын. Жарайды, жақсы. Абзал мырза, көп рахмет. Естеріңізге салайын, бізбен тікелей байланыста болған мұнай газ сарапшысы Абзал Нарымбетов мырза.